Облыс орталықтарында жас кәсіпкерлер мектептері жұмыс істейтін болады. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінің баспасөз мәслихаты барысында өңірлік даму вице-министрі Серік Жұманғарин мәлімдеді. Оның ішінде бизнесін жаңа бастаған кәсіпкерлерге, бизнес кеңесші және кәсібін ашып үлгергендерге бизнес өсім атты жобалар қамтылады. Сондай-ақ президент тапсырмасына орай бизнестің дамуына кедергі келтіретін заңдарға өзгерістер енгізетін нормативті құқықтық актілер әзірлеу жұмысы басталған. Ол үшін арнайы топ құрылды. Осылайша көп ұзамай 8 кодекске, 55 санға және 30-ға жуық нормативті құқықтық актіге өзгерістер енгізуді көздейтін тиісті құжат қабылданатын болады. Сондай-ақ үкімет қазір түрлі әдіспен кәсіп ашам деген азаматтарды оқытуды қолға алған. 51 мың жұмысын жаңадан бастаған және жұмысын жасап жатқан кәсіпкерлер қысқа мерзімді оқудан өтті. Назарбаев университетінде шағын және орта бизнестің 840 топ менеджерлер оқудан өтті. Іскерлік байланыстар жобасының шеңберінде 1700-ге жуық кәсіпкерлер оқудан өтті. Оның ішінде 213 адам Германия мен Ақшта.